Есепсіз дүние жоқ. Есеп түбі егес. Есеп білмеген есек. Есепсіздің есесі кетеді. Есептемегенге бәрі түгел. Пісте қабығы шөңге болмайды, сары шақа теңге болмайды. Ақшасыз базарға барғанша, кетпен алып мазарға бар. Атаңның артқаны ас болса да, ақша болмас. Жылтырағанның бәрі алтын емес. Сом алтынды басып отыру үшін де көтен керек. Күміс асса, күл болады. Тесік моншақ жерде қалмас. Талтаңдасаң талтаңда, ақшаң болса қалтаңда. Ақшасыз қалаға шықпа, қарусыз далаға шықпа. Бір теңге бие болмайды, екі теңге түйе болмайды. Теңгелі жерде теңдік жоқ. Ақыл болса, бақыр табылар. Бақыр іздеген тақыр табады. Мың ділдә бардың қалтасында, жоқтың аузында. Ер белгісі құнында, зер белгісі пұлында. Кедейге қарыз бер де, амандығын тіле. Жаңа байдан қарыз алма. Қарыз қатынас бұзады. Қарыздыда иман жоқ. Қарыз, қарызды беру парыз. Төлерде төредей бол. Бұрынғы несием, бүгінгі несібем. Біреудің тауығын жесең, қаз байла, біреудің малын жесең, қыз байла. Жалақордан қарыз алсаң, әкесінің құнын сұрар. Несиеге ет жесең, сүйегі ішіңді жыртар. Несиеге дуана да бата бермейді. Алты аласы, бес бересі жоқ. Борыш көркі төлеген. Жаманнан қарыз алсаң, тар жерде жаныңды қысар. Арқан үзіледі, борыш үзілмейді. Жарлының ақшасын жаман тауар құртады. Құмалақтың есебін Құдай біледі. Қарыз күліп кіріп, жылап шығады. Пайда да бір, аққан су да бір. Телміріп алған теңгеден тер төгіп тапқан теңге жұғымды. Пайда көздеген жалғанның құлы. Мінгені есек, айтқаны өсек, тұла бойы есеп. Отын олжа, су нұрлық. Оңай олжа оңалтпас. Артық олжа басқа еңбек. Өзіңді олжалатпай, өзгені олжалай алмайсың. Келер жері кең болсын. Алыстан арбалағанша, жақыннан дорбала. Бір пайда пайда, екі пайда қайда? Пайданың зоры Дос үшін шеккен зиян. Алаған қолым береген. Қайырсыз пайдадан қайырлы залал артық. Төгілген топырағымен толады. Тапқан қуанады, таныған алады. Алмақтың да салмағы бар. Берген жомарт емес, алған жомарт. Жаманға олжа түссе, үлесе алмай көпке түседі. Жаманға олжа түссе, бөлісе алмай қор болады. Сындырып жақсаң 40 жылға жетеді, қопарып жақсаң 1 жылға. Ботасын алма біреудің, өз тайлағың кетеді. Берген перде бұзар. Орасан пайда көш шығарар. Шайнаған бұйырған емес, жұтқан бұйырған. Иесізге ие көп. Керекке терек. Шыдағанға шығарған. Жоғалмағанның бәрі түгел. Керекті тастың ауырлығы жоқ. Ескірген нәрсе ерсі көрінер. Пышағыңды қынымен бер, қынымен берсең, шынымен бер. Алушы арыстан, беруші тышқан. Дүниенікі дүниеден қайтады. Дүниенің керек емесін де жина. Шығасы шықпай, кіресі кірмейді. Ортаның малын олжа көрме. Жүгірген алмайды, бұйырған алады. Бұйырмаса бұттан кетеді. Бұйырмағанын айдап жүрмін, бұйырғанын шайнап жүрмін. Бермесең алыспайсың, келмесең алыстайсың. Ешкі орнына лақ ал, лақ ал да тына қал. Не аңсағанда аларсың, не қақсағанда аларсың. Жалған ісі ақыретке кетпейді.